Бастық ақпаратқарына өжімісін жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Күн райының бұзылуына байланысты еліміздің үш аймағында көлік жолдары уақытша жабылды. Ақмола, солтүстік Қазақстан және Қарағанды облыстарына қарасты кейбір учаскелерде көктайғақ. Тағы төрт облыста кейбір көлік түрлерінің жүруіне шектеу қойылған. Жабық жолдардың жалпы қашықтығы 1700 шақырымды құрайды. Бұл елдегі бүкіл жолдарға шаққанда 7% шамасы. Қазавтожол мамандары әсіресе Қарағанды облысындағы ахуал алаңдататынын хабарлайды. Өңір мектептерінде бүгін сабақ болмайтыны айтылды. Солтүстік Қазақстан облысында да сабақ тоқтатылды. Павлодар Нұрсултан автобанының бойына жиналған қардың биіктігі кей жерлерде 2 метрге жуықтайды. Соңғы кездері толассыз жауған қар мен боранның салдарынан жағдай қиындап кеткен. Көліктердің кедергісіз қатынауын қамтамасыз ету үшін үйілген қарды шығаруға ауыр техника тартылған. Жұмыс тәулік бойы жүріп жатыр. Нұрсултан Павлодар автобанында қауырт жұмыс. Жолдағы қардың күреліп жатқанына 2 айдан асты. Қардың осыншама көп мөлшері бұрын соңды болмаған дейді жолға қарайтындар. Үйілген қарды шығаруға тіпті ауыр техниканың өзі шыдас бермей жатыр. Қар өте тығыз, техника өте алмайды. Сондықтан бірінші қопсытып барып тиейміз. Жолдың осы бөлігінде көлік қозғалысы тым жоғары. Ол біздің жұмысымызға кедергі келтіреді. Биыл ауа райының қолайсыздығынан қыс мезгілінде Павлодар облысында 44 рет жол жабылыпты. Оның 22-сінде көлік қозғалысына шектеу, басқа облыстардағы жағдайларға байланысты қойылған. Бірақ биылғы жұмыс ауқымы адамдарды әбден титықтатты. Жұмыс тәулік бойы жүргізіледі. Материалдық ресурстар жеткіліксіз. Үйілген қарды жинайтын орын жоқ. Бұл жолдардың тарылуына кеп соқты. Техникаларға норматив берген, сол бойынша бір комбинированный дорожный машина 25 шақырымға болу керек. Бүгінгі күні біздің облыста осы санатқа сәйкес 60 единица болу керек. Бірақ өкінішке орай бізде 35 қана КДМК бар, жеткіліксіз. Осының барлығын, оның өзінде де сол 60-қа жер жеткізсе де, бірақ оның барлығы осындай аномальный ауа райына байланысты осы қармен күресу қиынырақ болып тұр қазіргі күні. Жол сапасын бақылау орталығы алаңдаса алаңдайтындай. Республикалық маңызы бар автобаннан қарды дер кезінде шығарып үлгермесе, бұдан да қиын жағдай туындауы мүмкін. Егер күрт күн жылынып кетсе, ерген қар суы жолдың үстімен өтеді. Ал құны қымбатқа түскен жаңа жолдың зақымданбасына кім кепіл? Бүгін күнге 145 тана техникасы болса, қысқы маусымға бізге қысқы жолды күтіп баптау жұмыстарына 86 техника жұмылдырылды. Сонымен қатар жалға алу техникаларды бүгін күнге соңғы үлгідегі 5 КАМАЗ тартылса, сонымен қатар соңғы үлгідегі погрузчиктен 6 дана жалға алынып, бүгінгі таңда жолды қардан тазалау жұмыстары толық көлемінде кедергісіз жағдайда жұмыстар жүргізілуде. Бүгінгі күні жалпы ұзындығы 30 шақырым жолды қар басып жатыр. Ондай жерлерде жүргізушілер бір жолақпен қатынауға мәжбүр. Республикалық маңызы бар жолдардағы мұндай олқылықтарға әкімшілік жаза қолданылады. Заңға сәйкес бораннан кейін 4 сағат ішінде жолдар ретке келтірілуі тиіс. Ал үдеден шығалмаған ұйымдарға айыппұл салынады. Бүгін полиция қызметі ондаған хаттама толтырды. Жол бойындағы қызметтерді пайдалануға да мүмкіндік жоқ. Барлығы қалыңғардың астында қалған. Инфрақұрылымдардың бәрін қар басып жатыр. Бүгінгі таңда қарапайым дәретханаға баратын жол жоқ. Жолға жүргізілген рейд барысында Ақмола облысының шекарасын кестік. Ол жақта қардың көбесі де сөгілмеген. Жолдың үстін мұз басып жатыр. Жүргізушілер ең төменгі жылдамдықпен жүруге мәжбүр. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Минецкий, Хабар 24, Павлодар облысынан. Солтүстік Қазақстан облысында республикалық көктем 2020 оқу жаттығуы өтті. Бұл жолы төтенше жағдайлар қызметкерлері Есіл өзенінің асау ағысымен алысты. Бескөл ауылында мұздың кептелуімен су деңгейі күрт көтеріліп, жағдайды жағадағы үйлерге жайылды. Сондықтан мамандарға адамдарды шатырдан арнайы техникамен шығаруға тура келді. Ал ұлттық ұланның сарбаздары қап-қап құм тасып уақытша бөгет тұрғызды. Осылайша құтқару қызметтері көктемгі тасқын алдында дайындықтарын бір пысықтап алды. Биыл өңірде көктем ерте шығып, су басу қаупі туындап отыр. Қазір 90 ауыл қатаң бақылауға алынған.
По областному центру. Бүгінде облыс орталығынан тәулігіне 10 000 текше метр қар шығарылады. Бұл әрине өте аз. Сондықтан осы бағыттағы жұмыстарды күшейтетін боламыз. Мұнымен қоса қала шетінде орналасқан 5 000-ға жоқ саяжай учаскесінен де қауіп төніп тұр. Қазір мұнда 250 адам тұрып жатқандығы белгілі болды. Сондықтан олармен түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Жалпы көктемде жағдай күрт қиындайтын болса, шаһарда 10 эвакуациялық бекет құрылатын болады. Алматыда биыл су тасқыны қаупы жоқ дейді төтенше жағдайлар қызметінің өкілдері. Дегенмен сақтық шаралары қолға алынып, көктем оқу-жаттығу аясында өзендердің арнасы мұздан аршылып, қоқыстан тазартылды. Су тасқынының алдын алу жұмыстарының нәтижесінде 500 нысанды су басу қаупы жойылды. Жаттығу барысында өзен арнасының 7 шақырымы тұрмыстық қалдықтар мен қар мұздан тазаланды. Сақтық шарасына қалалық төтенше жағдай департаменті, азаматтық қорғаныс, ұлттық ұлан сарбаздар мен коммуналдық қызмет өкілдерінен барлығы 300-ден астам адам жұмылдырылып, 60-қа жуық техника тартылды. Мамандардың айтуынша, табиғи апат пен техногендік сипаттағы оқыс оқиғаға қаланың азаматтық қорғанысы дайын. Сондай-ақ қала тұрғындарына өзенге күл қоқыс тастамауды ескертеді. Алматы қаласы бойынша 6,5 000 адам, 1370 техника, 142 арнайы мотопомпа, 102 электрогенераторлар, және де 13 000 қап, 70 000 тонна инерттік заттар осы кезеңге дайындап отырмыз. Қазіргі кезде Алматы қаласында биылға су тасқыны қаупы жоқ деп айтамыз. Ұлыбритания Денис дауылынан енді ешінағаны солағы еді, табиғат қайтадан тосын мінез танытты. Бұл жолы Англияның Шропшир графтығы су астында қалды. Индонезияда да дәл осындай жағдай. Өзгезегінде Перуде тоқтаусыз жауын жауып, лай көшкіні жүрді. Ал көршілес Ресейдің Сочи қаласында дүлей дауыл соқты. Сочиде қатты дауыл соғып, екі бала суға кетті. Олардың суда жүргені бейнекамераға түсіп қалған. Қазір жеткіншектерді құтқару жұмыстары жүріп жатыр. 5 балдық дауылға қарамастан, бұл операцияға 195 адам, 16 техника жұмылдырылды. Құтқару іздестіру жұмыстары қайта басталды. Екпінді желге қарамастан іздеу жұмыстары жүріп жатыр. Бірақ теңіздегі толқын өте қатты болғандықтан, қайықтарды суға түсіру қиын болып отыр. Ал Перуде толасы жаңбырдан кейін лай көшкіні жүр. Сөйтіп батпақ пен тас араласқан су жолдағының бәрін жайпап өтті. Салдарынан 3 адам мерт болды. Тағы 13 кісі жарақат алды. Сондай-ақ аймақта жүздеген үй қирады. 17 үй опырылып қалуға шақтыр. Қазірдің өзінде олардың 7-інің қабырғасы құлаған. Индонезия елінде алапат тасқын жайлап талай үйді су басты. Кесірінен мыңдаған тұрғын қауіпсіз жерге көшуге мәжбүр. Осыған байланысты жергілікті билік өкілдері бүгін 14 күндік төтенше жағдай жариялады. Өткен аптада толассыз жаңбыр жауып, соңы тасқын ұласты. Бұл менің шағын бизнесіме зардап тигізіп жатыр. Осында 3 жыл бұрын қоныс аудардым. Менің білуімше, су тасқыны мұнда 5 жылда бір рет болып тұрады. Бірақ биыл тасқын су осымен 4-ші рет жайпап жатыр. Табиғат апатына зардап шегіп отырған тағы бір мемлекет Ұлыбритания. Бұл елде су тасқыны болып, Шропшир графтығының астан-кестеңі шықты. Қазір су басқан өңірден тұрғындар көшіріліп жатыр. Себебі мамандардың сөзінше, аймақта тасқын қаупі әлі сейілмеген. Ғани Мұқаш, Әсел Абдықалықова, Хабар 24. Оңтүстік Кореяда коронавирус өршіп тұр. Індет ошағына айналған солтүстік Кинсан провинциясы мен Тегу қаласына шұғыл шаруаларды реттеу үшін ел президенті Мун Чжэ Ин барды. Арнамыздың меншікті тілшісі Владислав Цой қазір бізбен тікелей байланыста. Владислав, армысыз, елдегі қазіргі ахуал қандай, өзіңізден білсек. Армысын, Марал, бүгін таңертең оңтүстік Кореяда коронавирус жұқтырған тағы 334 адам тіркелді. Осылайша дертке шалдыққан науқастардың жалпы саны 1595-ке жетті. Олардың басым бөлігі солтүстік Кёнсан мен Тегу қаласында. Ал қайтыс болғандар саны артты. Індеттен 13 адам көз жұмған. 13-ші жағдай туралы айтсақ, қайтыс болған науқас 74 жастағы ер адам. Тегу қаласының тұрғыны бүгін таңертең ауруханаға жеткізілді. 3 сағаттан бұрын ол қайтыс болды. Корея Синчонжи діни ағымының өкілі болды. 24 тұрғын дертінен сауығып шықты. Жергілікті билік митинг ұйымдастыруға шек қойса да, аймақтағы оппозиция бұл тиімді елемей отыр. Бүгін Кванхамун алаңына наразылар тағы жиналды. Олар елде коронавирустан таралуына Корея үкіметін кінәлап, басшысы отставкаға кетсін талап етуде. Владислав, жалпы індетке байланысты оңтүстік Кореядан Қазақстанға кетіп жатқан отандастарымыздың саны артты ма? Жалпы олардың жағдайы қалай?
Я Кореядан кетіп жатқан қазақстандықтардың саны артып келеді. Олардың арасында еңбек мигранттары бар. Өйткені көптеген зауыттар коронавирус әсерінен жұмысын тоқтатты. Студенттер де кетіп жатыр. Себебі COVID-19 салдарынан олардың демалыстары 2 аптаға ұзартылды. Таңғы самал елінде 30 мыңнан астам қазақстандықтар бар. Қазақстан мен Корея арасындағы рейстер санының азаюына байланысты отандастарымыз эпидемия зардап шеккен аймақты тастап кете алмаймыз деп алаңдауда. Бүгін біз Қазақстан азаматы Айна Мұхаммед Керемовамен кездестік. Ол коронавирусты жұқтырмау үшін отбасымен елге оралуға көздеп отыр. Тек кеше ғана бір күнде біздің мен тұратын осы ауданда 9 адамдан белгілі болды коронавирус бар екені. Өте-өте қорқынышты. Енді әрине жағдай одан сайын ушығып жатса, біздің Қазақстанға оралуымыз келеді. Өйткені бұл жер үйде қамалып тек қана отырамыз. Қауіпті болып жатса, амал жоқ, Қазақстанға ораламыз. Айта кетейін, Сеулде бетперде тапшылығы байқалады. Оларды таңертең дәріханада немесе интернеттен сатып алуға болады. Сонымен қатар, олар бір реттік, сондықтан оларды күн сайын ауыстыру керек. Бүгін мен өзіме интернеттен $66 20 дана бетперде сатып алдым. Менде осы уақытқа бар ақпарат осы. Марал. Рахмет. Телефон арқылы соңғы жағдайды хабарлаған біздің Оңтүстік Кореядағы меншікті тілшіміз Владислав Цой. Хабарымызды жалғастырамыз. Diamond Princess лайнерінен эвакуацияланған 3 ресейлік азаматқа коронавирус диагнозы қойылды. Қазір олар Қазан қаласында ем-дом қабылдап жатыр. Сонымен қатар олардың отбасы мүшелері де дәрігерлердің жіті бақылауында. Билік өкілдерінің мәліметі бойынша жалпы кеме бортында 24 ресейлік азамат болған. Олардың 21-і еліне оралып, қазір карантинге жабылды. Францияда коронавирус жұқтырған науқастардың қатары артып барады. Сонымен қатар осы дерттен екінші адам көз жұмды деген ақпарат түсті. Осыған орай жергілікті билік аймақта қауіпсіздік шараларын күшейте бастады. Елдің денсаулық сақтау министрлігі стратегиялық қоймаларды ашып 15 миллион масканы медициналық қызметкерлерге тарату керек деген шешім қабылдады. Бұдан былай дәрігерлер шетелге шықпаса да тыныс алу жүйесінде ауру симптомдары бар барлық науқастарды тексеретін болады. Франциядағы зертханалар коронавирусты анықтау үшін тәулігіне 1500 тест тексеруге қауқарлы. Билік бұл қадамға күні кеше ауруханада мұғалімнің COVID-19 вирусынан көз жұмғанынан кейін барып отыр. Ақпарат көздерінің хабарлауынша марқұм өзге елге бармаған және вирус жұқтырғандармен байланыста болмаған. Жағдайдың ушығуына байланысты Ницца қаласындағы карнавалға кейінге қалдырылды. Алайда жергілікті билік вирус өршіп тұрған Италия мен шекарасын жабуға асықпайды. Шекара дегенде жағрафиялық орналасуына мән беріп отырған жоқпыз. Эпидемия ошағы қайда, сол маңызды. Вирус өршіп, індет тарап тұрған өңірлермен іргені жабу керек. Мысалы, Италия 50 мың адам тұратын 11 коммунасын оқшаулады. Ал қалған өңірлер жайында әңгіме қозғау қисынсыз. Өйткені ондағы вирус жұқтыру көрсеткіші біздегі жағдайдан артық емес. 1 триллион 100 миллиард доллар. Егер коронавирус жаһандық пандемияға айналса, биыл әлемдік экономикаға осындай шығын келуі мүмкін. Оксфордс экономикс сараптамалық орталығының болжамы осындай. Салдарынан әлемдік жалпы ішкі өнім деңгейі 1,3%-ке төмендеуі мүмкін. Дендеген дерттің материалдық шығындары мен түрлі елдердің онымен күреске қанша қаржы бөліп жатқаны жайлы Жұлдыз Атагелдиева айтады. COVID-19 вирусымен күресте ауыртпалық ең алдымен Қытайға түсіп отырғаны анық. Бұл материалдық шығындарға да қатысты. Аспанасты елі осы күнге дейін індетпен күреске 14 миллиард 360 миллион доллар жұмсаған. Қомақты қаржы науқастарды емдеуге, ғимарат пен нысандарды зарарсыздандыруға және өзге де профилактикалық шараларға жұмсалды. Вируспен күреске бағытталған 14 миллиард доллардың 2/3 бөлігін аймақтардағы әкімшіліктер бөлген. Эпидемияның экономикамызға қатты соққы бергені сөзсіз. Ойын-сауық индустриясы және қызмет көрсету саласы айтарлықта шығынға батты. Орта және шағын кәсіпорындар үлкен проблемаларға тап болды. Одан бөлек университет түлектердің жұмысқа орналасуы қиындаған. Қытайдың арнайы әкімшілік ауданы Гонконг басшылығы да шамамен 15,5 миллиард доллар бөлетін болды. Қаржы жаппай ереуілдерімен COVID-19 вирусынан әлсіреген экономиканы қолдауға бағытталады. Одан бөлек жергілікті билік Гонконг тұрғындарына ақша бөлу шешімін қабылдаған. Бұл жергілікті тұтынуды ынталандырып, бюджет тапшылығына қатысты түйткілдерді шешуге бағытталған шара.
Билік эпидемиямен күреске қолдан келгеннің бәрін істеп жатыр. Осы ретте тұрғындарға 10 000 Гонконг доллары төленеді. Бұл шамамен 1300 ақш доллары. Ақша 18-ге келген тұрғындарға беріледі. Жалпы коронавирус Азиядан бөлек Еуропада да тез таралып барады. Осы ретте Еуродағы өкілдері де індетпен күреске 230 миллионнан аса евро бөлді. Италияда жағдайдың ушығуына байланысты еуропалық биржаларда бағалар төмендеп жатыр. Өйткені Апеннин түбегіндегі бұл мемлекет Еуродағы үшін экономикасы маңызды үшінші ел. АқШ президенті Дональд Трамп бұл мақсатқа Конгресстен 2,5 миллиард доллар сұрап отыр. Ал Австралия болса вирустың экономикаға келтіретін шығынын есептеуге кірісіп кетті, өйткен Австралия экспортының үштен бірі Қытайға тиесілі. Австралия экономикасына ішкі және сыртқы қатерлер қауіп төндіріп отыр. Коронавирустың салдарына қатысты нақты дөп басып айту мүмкін емес. Алайда оның кері әсері бүкіл елді дүрліктірген алапат орман өртінің шығынан асып түсетін түрі бар. Ал Қытайдың өзінде жағдайдың ұшығуына байланысты кейбір тауарларға сұраныс күрт артып кеткен. Аспан асты елі тұрғындары ойын приставкаларын, кітаптар, жаттығу құралдары мен йогаға арналған төсеніштерді жаппай сатып алып жатқан көрінеді. Ақпанда кітаптардың сатылымы 60%-ке, тәттілерді пісіруге арналған жабдық сатылымы 7 есе артқан. Ал Ресейде коронавирусқа қатысты үрейдің күшеюіне байланысты өткен айда емдік қасиетімен танымал сарымсақ бағасы 37%-ке қымбаттаған. Жұлдыз Атагелдиева, Селжан Бұршы, Самат Аубакыр, Хабар 24. АқШ 29 ақпанда Талибан қозғалысы мен Ауғанстаннан әскер шығару туралы келісімге қол қойды. Бұл туралы баспасөз мәслихатын өткізген АқШ мемлекеттік хатшысы Майк Помпео хабарлады. АқШ пен талибтер 2019 жылы бірнеше ай бойы келіссөздер жүргізген. Нәтижесінде бітім туралы шарттың жобасы келісілген болатын. Бұл құжат атысты тоқтатуы Ауғанстаннан шетел әскерін шығару және елде бейбітшілік орнатуға арналған жалпыұлттық келіссөздерді бастауды қарастырып отыр. Сонымен қатар Майкл Помпео 6 елге жасаған сапарының қорытындысымен таныстырды. Коронавирус жөнінде пікірін білдірді. Ол барлық мемлекеттерді COVID-19 дерті туралы шындық айтуға және Қытай басшылығын өзінің және шетел тілшілерге және медициналық қызметкерлерге өз пікірін еркін білдіруге рұқсат етуге шақырды. АқШ-та індеттің таралуына тосқауыл қою үшін сапарларға шектеу енгіздік. Вирусты жұқтырған азаматтарымыз, атап айтқанда Хубей провинциясына саяхаттаған және Diamond Princess кемесінде болған адамдар елге оралғанда оқшауланып ем қабылдауда. Ал елімізден тыс аумақта мемлекеттік департамент вирусқа қатысты жағдайды мұқият бақылап, осы дерттен зардап шеккен елдерге көмек көрсетіп жатыр. Еуроодақ Италиядағы жағдайға байланысты ұйымға мүше елдерден коронавируспен күресу бойынша ұлттық жоспар бекітуді талап етуде. Бұл туралы Римде ұйымның денсаулық сақтау істері жөніндегі еурокомиссары Стелла Кириакидис мәлімдеді. Оның айтуынша, одақ елдері дертпен күресуге бағытталған шараларды келісіп жүзеге асыру қажет. Ал ауруды бақылау және емдеу Еуропалық орталығы індетінің өзге аймақтарда таралу мүмкіндігі жоғары екенін айтып, соған дайын болуға шақырды. Біз Еуроодақтың барлық елдерінен індеттің өршуіне байланысты жоспарларын қайта қарауды сұрап отырмыз. Яғни әр мемлекет дертті жұқтырғандармен байланысқа түскен азаматтарды анықтау, тексеру, емдеу шараларын пысықтауы тиіс. Мұның барлығы алаңдаушылық туғызатыны анық, бірақ біз үрейге бой алдырмауымыз керек. Пәкістанда алғаш коронавирусты жұқтыру дерегі тіркелді. Қауіпті дерт Иранға сапармен барып қайтқан екі азаматтан анықталды. Олар вирусты Иранның індет ошағына айналған Коум аймағындағы қасиетті орындарды аралау кезінде жұқтырып алған. Осыған байланысты қазір Иранға сапар шеккен 200 пәкістандық шекара маңындағы арнайы орынға карантинге жабылды. Ал соңғы ақпарға қарағанда Иранда COVID-19-дан қаза тапқандардың саны 19-ға жеткен. Тағы 139 тұрғын дертке шалдыққан. Екі азаматтың коронавирусты Иранда жұқтырғаны тексеру кезінде анықталды. Науқастар қазір ауруханада емделіп жатыр. Олардың жағдайы бір қалыпты. Жалпы елде қауіпті дерттің таралмауы үшін барлық сақтық шаралары қарастырылған. Сондықтан елдің үрейленуіне еш негіз жоқ. Таяу Шығыста да коронавирусқа шалдыққандардың саны артуда. Бахрейнде дерт тағы 7 адамнан анықталып, оны жұқтырғандардың қарасы 33-ке жетті. Мұнда да вирус негізінен Иранға сапар шегіп қайтқан азаматтардан шығып жатыр. Індеттің таралуын болдырмау үшін Бахрейн, Ирак және Ливанмен әуе байланысы тоқтады.
Енді шетел басылымдарына өзек болған жаңалықтарға кезек береміз. Алда айтылатын ақпарат аз емес. Арнамыздан алыстамаңыздар. Үндістан әлемдегі ауасы лас мемлекеттермен қалалардың арасында қайтадан бірінші орыннан көрінді. IQ Air Air Visual ұйымының ауа сапасы туралы былтырғы есебін жариялаған CNN осындай деректер келтіріпті. Жер бетіндегі ауасы ең лас саналатын 30 қаланың 21-і Үндістанда екен. Мамандар осы елдегі Уттар-Прадеш штатының батысындағы Газиабы шаһарының жағдайы мүлдем сын көтермейтінін айтады. Мұндағы ластану көрсеткіштері ақш қоршаған ортаны қорғау агенттігі белгілейді. Глеген межеден 3 есеге жоғары, ал Қытайдағы жағдай біртіндеп түзеліп келеді. 2017-2019 жылдар аралығында бұл елдегі ауаны бүлдіретін зиянды заттардың концентрациясы орташа есеппен 12%-ке төмендеген. Осылайша әлемнің ең лас 100 қаласының тізімінен Бейжіңді таппайсыз. Алайда экономикалық өсімді күшейтеміз деп экологияны естен шығарған үнді саясатшылары таза ауа мен тыныстауға асығар емес. Бүгінде бұл мәселе мемлекет назарынан сқалған деп жазады CNN. Немістің Handelsblatt басылымы Стамбулда иттердің қалай пайда болғаны туралы жазыпты. Автор Озан Демиркан оқырман назарына мынадай қызықты деректі сұнады. Осы кезге дейін бұл хайуандар жергілікті өнеркәсіптің бір саласын дамытуға көмектесіпті. Елдің бас қаласында ит-мысықтардың көптігін аңғару аса қиын емес. Бұл үшін Стамбулды жарты күн араласаңыз да жеткілікті деп жазады автор. Еуропада модернизация басталған кезде ит атаулы кедейлік шақырады деп танылды. Аяқ астынан керексіз боп шыға келген бұл жануарларды ешкім аямады. Ал 1911 жылы Осман империясы ыдырар кезде Мехмет 5-ші қаладағы барлық иттерді Мәрмәр теңізіндегі Севриада аралына апарып тастау туралы жарлық шығарды. Сол кезде шаһар төбеттерден тазарып қалды деп жазады басылым. Араға уақыт салып 20-шы ғасырдың орта шенінде Стамбул жеңіл өнеркәсіптің орталығына айналды. Бұл ретте ең алдымен теріні қайта өңдеу ісіне көңіл бөлінді. Автордың жазуынша шеберлер ит нәжісіндегі белгілі бір ферменттер былғарының тез тозуына жол бермейтінін, материалдың берік әрі жұмсақ болатынын байқапты. Сапалы өнім алуға тырысқан кәсіпорындар осыдан кейін былғарыны иттің нәжісімен сүрте бастайды деп жазады Демиркан. Осылайша адамның төрт аяқты достары қалаға қайта оралып, саны да тез көбейді. Бүгінде бұл сала синтетикалық материалдарды пайдаланады. Дегенмен шаһарда тұрақтап қалған иттер әлеуметтік тұрақтылықтың белгісіне айналды деп жазады Handelsblatt. Бас ауруына мидың қатысы жоқ болып шықты. Өйткені бұл сұрзатта ауыр сыну рецепторлары жоқ екен. Бат университетіндегі когнитивтік және тәжірибелік психология кафедрасының доценті Слейт басылымындағы мақаласында осылай деп жазады. Автор Лондондағы Корольдік колледж ауруханасындағы ерекше жағдайға тоқталыпты. Мұндағы науқастардың бірі миына операция жасатқан кезде тоқтамастан скрипкада ойнайды. Оны осылай алаңдатқан дәрігерлер сырқаттың миындағы ісікті алып тастаған. Мидағы ауыр сыну рецепторлары болмаған соң мамандар осы тәсілді қолданыпты. Дегенмен адам мұндайда ештеңе сезбейді деуге болмайды деп жазады басылым. Адамның миында денеге зақым келгенін анықтап, жолын мен мидың жағдайы туралы белгі беретін жүйкелер, ноцицепторлар жоқ. Бірақ бұл жүйке қан тамырларында, бұлшық етте, мойын, бет пен бас терісінде жетіп артылады деп жазады автор. Мақала авторы студенттерге жүргізілген сынаққа да тоқталыпты. Жастарға денені қаритын суық суға қолын ұзақ уақыт малу тапсырылады. Тәжірибені оқытушылардың бір жүргізгенін білген студенттер қатты ауырсынса да ұзақ уақыт шыдаған көрінеді. Ежелгі адамдар ет жемейтін вегетариан болуы мүмкін. Осындай болжам жасаған Daily Mail басылымының авторы ғалымдар жүргізген зерттеу нәтижесін алға тосады. Бұл еңбектің жетекшісі Квинсленд университетінің археоботанигі Анна Флорин. Олар Австралияның ең алғашқы елді мекендерінің бірі 65 мың жылдық тарихы бар Маджет Бебені зерттепті. Ғалымдар тобы бұл жерден түрлі тағамның қалдығы сақталған ағаш көмірінің сынықтарын тауып алған. Бұл тағамдарды сол кездегі ауыл тұрғындары дайындауы мүмкін деп жазады басылым. Ғалымдар тобы табылған қалдықтарды осы аймақтағы түрлі өсімдіктермен салыстыру үшін қуатты микроскоптарды пайдаланды. Тағам үлгілерінің ішінде жеміс дәндері, жаңғақтар секілді төрт өскіннің түрлері болыпты деп жазады автор. Демек осыған қарап есте жоқ ескі заманда өмір сүрген адамдардың негізінен өсімдіктерді қорек еткендігін байқауға болады деп түйіндейді Daily Mail.
Хабарымызды жалғастырамыз. Үндістанда заматтық туралы заңға қарсы ереуілден қаза тапқандар саны 22-ге жетті. 150-ден астам кісі жарақат алды. Еске сала кетейік, бұл қақтығыс АқШ президентінің үнді еліне жасаған сапарымен тұспа-тұс келген еді. Жалпы халықтың шеруге шығуына қаңтар айында қабылданған азаматтық туралы заң себеп. Себебі бұл заң бойынша Пакистан, Бангладеш және Ауғанстаннан келген мұсылман емес азаматтардың азаматтық алуы жеңілдетілген. Тұрғындар мұны нәсілшілдік деп айыптап, оны жоюды талап етуде. Кентау қаласының полицейлері жергілікті тұрғындардың малдарын ұрлаған күдіктілерді ұстады. Ал Шығыс Қазақстанда ұзақ уақыттан бері мал ұрлаумен айналысқан қылмыстық топ әшкереленді. Сондай-ақ Тараз қаласындағы мейрамханалардың біріне тойға барғандар астан уланып ауруханаға түсті. Бұл туралы келесі айдарда айтатын боламыз. Кентау қаласының полицейлері тұрғындардың малдарын ұрлаған күдіктілерді ұстады. Қалалық полиция бөліміне жергілікті тұрғын арызданған. Зейнеткердің айтуынша, ақпан айының ортасында белгісіз тұлғалар түнде оның қорасына кіріп екі қойын ұрлап кеткен. Жәбірленушіге келтірілген шығын көлемі 7000 теңге. Келесі күні тағы бір тұрғын полицияға шағымданып, үш қойының жоғалып кеткені туралы хабарлаған. Аталған жайттарды Кентау қалалық полиция бөлімі Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы мал ұрлығы бойынша тіркеуге алды. Жедел іздестіру шаралары барысында тәртіп сақшылары мал ұрлаған күдіктілерді құрықтады. Баукеспелер Кентау қаласының тұрғындары тергеу барысында қылмыстық топтың екі мал ұрлығына да қатысы бар екендігі анықталды. Күдіктілер ұрлаған қойларды сатып, ақшасын өз қажеттеріне жұмсаған. Қазір олардың басқа да мал ұрлығына қатыстылығы тексерілуде. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп, іс сотқа жолданды. Шығыс Қазақстанда ұзақ уақыттан бері мал ұрлаумен айналысқан қылмыстық топ әшкереленді. Семей аймағындағы тұрғындардың малына қырғидай тиген күдіктілер мал ұрлығы жедел алдын алу шарасы барысында ұсталды. Олар 21-23 жастағы Жаңғыз Төбе ауылының азаматтары болып шықты. Осылайша күдіктілер бірнеше ай ішінде 100 бастан астам ұсақ малды ұрлап сойып сатып жіберген. Полиция қызметкерлері оларды бұлтартпас айғақтармен қолға түсірді. Мал сойылатын жерлері анықталып, ұсталған сәтте тұтас еттер де тәркіленді. Олардың қылмыс жасаған көлік құралдары да алынды, ұрланған малдарды сатып алуға және өткізуге қатысты бар адамдар анықталды. Қазіргі уақытта күдіктілердің 19 қылмысқа қатыстылығы дәлелденіп, тергеу әрекеттері жүргізілуде. Таразда мейрамханалардың біріне тойға барғандар астан уланып қалды. Қазір бесеуі ауруханада жатыр. Ал қалғандары алғашқы көмектен соң үйлеріне жіберілген. Науқастардың айтуынша, олар тойдан кейін өздерін нашар сезініпті. Алғашында іштері ауырып, жүрегі айныған, кейін ыстығы көтеріле бастапты. Жедел жәрдем оларды облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына жеткізген. Қазіргі жағдайлары орташа дәрежелі деп бағаланып отыр. Гемодинамикалық жаңа қан қысымы, температура қазір бәрі ретке келтірілді, жалпы ахуалдары жақсы. Түркістан облысының полицейлері Кентау қаласының тұрғынын тонаған ер адамды ұстады. Қалалық полиция бөліміне жергілікті тұрғын шағымданған. Жәбірленушінің айтуынша, ол танысымен бірге көшеде келе жатқанда белгісіз адам шабуыл жасап, қолындағы ұялы телефон тартып алып кеткен. Келтірілген шығын көлемі 100 мың теңгеден асады. Күдіктіні ұстау үшін жедел тергеу тобы құрылып, полиция қызметкерлері куәгерлерден жауап алған. Нәтижесінде тәртіп сақшылары күдікті ретінде жергілікті тұрғынды ұстады. Қазіргі уақытта аталған жайт бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Полиция қызметкерлері күдіктінің басқа да осыған ұқсас қылмыстарға қатыстылығын анықтауда. Қызылордалық мемлекеттік қызметшілер топ-тобымен түрмеге барып жатыр. Бас бостандығынан айырылып емес, абақтыны аралау үшін. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары 100 рет ескерткенше бір рет көрсетейін деген ниетте шенеуніктерді шетінен түзеу мекемесіне апарып жатыр. Бұл жолы қаржы басқармасы мен жергілікті мәслихат мамандары абақтының сұсты камераларына кіріп көрді. Оларға сондай-ақ жатақхана, асхана мен жазалауға арналған карцер бөлмелері таныстырылды. Жалпы өткен жылы облыс бойынша жемқорлық сипатындағы 115 қылмыс тіркелді. Оның көбі мемлекет қаржысын талан-таражға салу мен кәсіпкерлерге қырғыдай тию деректері. Статья 296, часть 4. 4 года с половиной. 4 года 6 месяцев срок.
Ну, раскаиваюсь содеянным. Надеюсь, побыстрее выйти отсюда. Сотталышмы сөйлестік. Жағдайын сұрадық. Не үшін сотталғанды бұланша өзіміз біліп, көріп, біздің негізгі мақсатымыз ондайға жол бермеу, бұдан бөлек тағы да қайталамау дегенде өзіміз көріп отырмыз. Шын айтқаны жүрекке ауыр, бірінші рет кіргендіктен. Жалпы мемлекет қызметші болғандықтан әдеп кодексін сақтап, сыбайлас жемқорлыққа да ешқандай қылмыс жағына ойламайды, таза жұмыс жасау керек. Биыл елордада қолжетімді баспана құрылысы шамамен 3 есе артады. Бұл туралы күні кеше бас шаһар басшысы Алтай Көлгінов айтты. Өзге де экономикалық жаңалықтар туралы әріптесім Мирлан Алтынбек іскердің сайдарында айтып береді. Мирлан, тізгіні өзіңізде. Ассаламу алейкум, қадірлі телекөрермен, қайырлы таң, Марал Рахмет. Сонымен қатар Еуразиялық экономикалық одаққа ортақ бірыңғай электрондық темекі нарығын қалыптастыру және елдегі құнды қағаздардың ресей нарығына шығарылуы туралы айтам сәлден соң. Биыл елордада қолжетімді тұрғын үй құрылысы 3 есе артады. Бұл туралы елорда әкімдігінің ресми сайтында жазылған. Күні кеше әкімдікте қолжетімді коммерциялық тұрғын үй, әлеуметтік және мәдени нысандар құрылысы туралы талқыланды. Бас шаһар басшысы Алтай Көлгінов жетекші құрылыс компанияларының өкілдерімен кездесті. Жиында компания өкілдері бірқатар ұсыныс талаптарын айтса, әкім құрылыс жұмыстарының сапасына көңіл бөлу қажеттігін атап өтті. Елордада қабылданған бірыңғай дизайн код стилистикалық тұрғыда біркелкі, жайлы әрі қауіпсіз қалалық ортаны қалыптастыру мақсатында бірқатар ереже ұсыныстардан тұрады. Дизайн код ғимараттардың қасбеті мен көше жолдарының кеңдігіне бағытталған. Тұрғын үй мен әлеуметтік нысандарды салу біз үшін басты міндет. Бұл істе әкімдік барынша қолдау көрсетіп келеді. Көрсетеді де. Алайда сіздердің тараптан да барлық қажетті талаптар орындалуы тиіс. Олардың қатарына құрылыс сапасы, жұмыс кезіндегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету, қызметкерлерге уақытылы жалақы төлеу жатады. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, биыл қолжетімді тұрғын үй құрылысының көлемі 3 есе артады. Бірлесе құрылыс қарқынын арттыруымыз қажет. Еуразиялық экономикалық одақ аумағында электрондық темекі нарығы реттелет. Бұл туралы сауда және интеграция министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Бүгінгі таңда құрамында никотина бар өнімдерге және никотинсіз сұйықтықтар арқылы никотин жеткізу жүйелері бойынша одақ шеңберінде бірыңғай міндет талаптар жоқ. Осыған байланысты никотинді өнімдерді реттеу талаптарын біркелкі ету мақсатында Еуразиялық экономикалық комиссия кеңесінің мүшелері одақ шеңберінде өнімдер тізбесіне өзгерістер енгізу туралы шешті. Біздің нарықта Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде реттелмейтін никотині бар өнімдердің жаңа түрлері көбейіп барады. Бұл түрлі вейптар, қызатын темекі бұйымдары және тағы да басқалар. Қабылданған шешім бірыңғай техникалық регламентті әзірлеуге бастау береді деп түсіндірді сауда және интеграция министрінің орынбасары Жанель Күшікова. Айдарым жалғастырамыз. Еліміз биыл Ресейдің құнды қағаздар нарығына 500 миллион доллардан астам қаржымен кіруді жоспарлап отыр. Бұл туралы кеше премьер-министрдің бірінші орынбасары қаржы министрі Әлихан Смайылов айтты. Неге Ресей нарығы? Себебі онда тарифтер арзан әрі валюталық тәуекел деңгейі төмен, деді Смайылов. Сонымен қатар ол елдің қазынашылық бағалы қағаздары да сатылатынын нақтылай түсті. Бірінші вице-премьер резидент емес тұлғалардың шетелге қомақты капиталы шығарып жатқаны туралы ақпаратқа да түсініктеме берді. Мәселен, қазақстандық компаниялар резидент еместерді жалдайды. Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғызстан азаматтарын жұмысқа алып, сол үшін ақша төлейді. Ал бұл ақшаны олар өз елдеріне жібереді. Бұл резидент пен резидент еместің арасындағы қалыпты келісім, деді қаржы министрі. Ендігі кезек әдеттегідей нарықтағы бағайдарында. Бұл жолы сары майдың елдегі орташа бағасына тоқталамыз. Ең жоғары баға Оралда. Онда үй майының келесі 3500 теңгеге дейін барады. Қостанайда майдың келесі 2700 теңге. Петропавлда сармайы 1500 теңгеден басталады. Көрші Павлодарда 1000 теңгеге қымбатырақ. Кеншілер мекені Қарағандыда 1600 теңге. Алматы облысының орталығы Талдықорғанда 2200 теңге. Шымкент пен Түркістан қалаларында 2500 теңгеден.
Еліміздің батысы Оралда 3500 теңге. Көрші Ақтөбе қаласында 500 теңгеге арзанырақ. Еліміздің астанасы Нұрсұлтанда да 3000 теңгеден басталады. Енді Қазақстандық қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақш долларының бүгінгі бағамы 378 теңге 36 тиын, шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 379 380 теңгеге сатып алуға болады. Еуро құны 411 теңге 92 тиын, ресейлік рубль құны 5 теңге 76 тиын. Мендегі ақпараттар легі осындай. Марал, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Мерлан, хабарымызды жалғастырамыз. Панфиловшы ардагер Қайырлы Жоңқабаев мемлекет башысынан хат алды. 99 жастағы майдангер президент Қасым Жомарт Тоқаевқа өзінің өмірімен жауынгерлік ерлігі туралы хат жазған. Панфилов дивизиясының пулеметшісі жеңістің 75 жылдығына арналған естелік эстафетасына алғыс айтты. Мемлекет башысы да ақсақалға өзінің құрметін білдіріп ұзақ ғұмыр тіледі. Сондай-ақ батырымыздың ерлігі ешқашан ұмытылмайтынын жеткізген. Қайырлы Жоңқабаев кеңес одағының батыры Мәлік Ғабдуллинмен бір ротада жауға қарсы соғысқан. Беларусияны, Польшаны, Эстонияны жаудан азат етуге атсалысқан, ал жеңісті Дрезденде қарсы алыпты. 20 жасымда Москваның түбінде Волоколамыз кішісі де болдым. Мен 8-ші гвардейский панфиловский дивизияда 4 жыл жүрдім. Соғыстың басына аяғына шекті. Президентіміздің көңіл бөліп осындай хат жазып әкел жібергеніне көп рахмет. Ал енді президентке үлкен денсаулық, жақсылық, тыныштық, бірлік тілеймін. Достық, елдік, мәңгілік. Петропавлдағы облыстық тарихи-өлкетану музейінде осындай атаумен Қазақстан Халқы Ассамблеясының 25 жылдық мерейтойына орайластырылған арнайы көрме ашылды. Оған 70-тен астам жәдігер қойылған. Басым бөлігі құнды құжаттардың көшірмелері. Сондай-ақ мұнда татулық пен достықтың тұғырына айналған институттың ширек ғасырда атқарған жұмыстарын айқындайтын фотосуреттер мен бірнеше ұлттың қолданбалы өнер бұйымдарын кездестіруге болады. Ұлттық киімдер тағы бар. Ал шараны ұйымдастырудағы басты мақсат ассамблеяның тарихын ашу. Аталған көрме шілде айына дейін жалғасады. Неміс халықтарының әндер жинағы бар. 1930 жылы жазылған, оның ерекшелігі готикалық жазумен жазылған осы көрмеде көруге болады. Және мысалы музыкалық аспаптар, мысалы кеманча, Азербайджан халықтарының кеманча, татар халықтарының мысалы гармонь, және тағы да басқа ұлт өкілдерімен қатар қазақ халқының ерекше көне заттары осы көрмеде көруге болады. Енді мәдениетке саяхат, алда спорт жаңалықтары бар. Арна қосылып болсын. Қазақстан орталық концерт залында Копенгагеннен келген жас композитор Себастьян Завадскийдің концерті өтті. Оның классикалық музыканың дәстүрлеріне негізделген шығармашылығында қарапайымдылық пен экспериментализм байқалады. Автор музыкалық жанрлардың арасындағы шекараларды кәсіби түрде бұза алады. Себастьян Завадский Қазақстанға Копенгагеннің жанға жайлы атмосферасымен және Лос-Анджелестің тоқтаусыз қарқынымен бөлісуге келген. Мен Қазақстанға, жалпы Азияға алғаш рет келіп отырмын. Іштей толқу бар әрине, бірақ қызығушылық сезімі басым. Келгеннен бері айналамдағы адамдардан ерекше жылулық пен қамқорлық байқалады. Менен осында өнер көрсетуімді өтінді. Жергілікті қауымға менің музыкам ұнайды деген үміттемін. Мен бұл шығарманы даниялық ансамбльге арнап жазған едім. Ал мұнда біз оны қазақстандық музыканттармен және менімен бірге келген құрбым Аниямен бірлесіп орындаймыз. Композитор телевизия мен киноиндустрияға арнап музыка жазады. Оның музыкалық альбомдары 2014 жылдан бері шығып келеді. Өз туындыларына Себастьян Завадский классикалық электронды және джаз музыкасының элементтерін қосады.
First Sight Story. Осында атаумен Қазақ ұлттық өнер университетінде бірегей концерт өтті. Астана эстрадалық симфониялық оркестрі Мұхаммед Мұсаның жетекшілігімен Леонард Бернстайның ескірмес туындысын осында. Сегодня будет замечательный концерт. Бүгінгі керемет концерт оркестрдің 20 жылдығына орайластырылып отыр. Біз репертуарымызды жаңартып жатырмыз. Жаңа композициялардың қатарында композитор әрі дирижер Леонард Бернстайнның және шығармалары әлі күнге дейін жиі орындалатын америкалық композитор Джордж Гершвиннің туындылары бар. Өткен ғасырдың ортасында West Side оқиғасы Бродвейде нағы сенсация жасады. Композиторды аталған шығарманы жасуға Шекспирдің Ромео мен Джульетта трагедиясы шабыттандырған. Оқиға желісін автор заманауи америкалық хикаяға бейімдеп, адамгершілік пен мейірімділікке баулитын пьеса жазып шыққан. Симфа джаз кешін Джордж Гершвиннің блюз стиліндегі рапсодиясы жалғастырды. Очень трудное произведение, которое... Бұл шығарма өте күрделі. Оны тіпті әрбір кәсіби оркестр орындай бермейді. Аталған жобаны жүзеге асыру үшін шығармашылық топ, артистер, музыканттар мен дирижерлер зор еңбегін сіңірді. Концертке қатысып жатқан өнерпаздардың дені жас орындаушылар екенін атап өткім келеді. Фортепиано партиясын Ахмет Жұбановтың шөбересі, талантты пианист Карина Измаилова орындады. Өнерпаз өз нөмірін анасы, Қазақ ұлттық өнер университетінің профессоры Дина Мамбетова арнады. Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінде белгілі қазақстандық суретші Ирина Яреманың шығармашылығына арналған алғыс айтамын көрмесі өтті. Қайталанбас қолтаңбасы бар шебер Украинада туып өскен, бірақ жарты ғасыр бұрын Қазақстанға қоныс аударып, шығыс мәдениетін бойына сіңіріп, бірегей туындыларды жасаумен айналысады. Главная идея. Бастысы ол идея. Мен бір жылдан кейін 90-ға толамын. Өмірде мақсат болу керек. Алдыңа қойған бір мақсатың орындалса, екіншісін нақтылап, соған қарай сеніммен жүріп отыруын керек. Адам күнде еңбек ету қажет. Мен кейде күніне 16 сағат жұмыс істейтінмін. Суретші әртүрлі жанрда жұмыс істейді. Кескіндеме, графика және гобелен. Ол пейзаждарды, сәнді композициялар мен натюрморттарды салғанды ұнатады. Күн сәулесіне, жан жылуы мен жағымды энергетикаға толы Ирина Яреманың шығармалары, Қазақстанның шексіз кең даласының жазығы сияқты, Алматы тау бөктері, ыстық көлдің көрінісі немесе Украиналық орманның жасыл сұлулығын, табиғаттың балғындығы мен тазалығынан аңдаған бақыт пен шаттықты бейнелейді. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 28-ші және 29-ші ақпан күндері Алматылық Артишок театрында Песенник в театре музыкалық қойылымы өтеді. Астана балет театрында 29-ші ақпан күні Тайны за кулисия жобасына қатыса аласыздар. 29-ші ақпан күні Қуанышбаев атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық музыкалық драма театрында Отелло қойылымы өтеді. Хабар 24 мобильді қосымшасының көмегімен еліміздегі және әлемдегі оқиғалардан хабардар болуға және бұл туралы бірінші болып білуге болады. Біз сіздің уақытыңызды бағалаймыз. Біздің редакция назарларыңызға саясаттағы, бизнестегі, спорттағы, мәдениеттегі және ғылымдағы ең өзекті және қызықты жаңалықтарды іріктейді. Хабар 24 қосымшасымен бірге барлығынан хабардар болуың ай. Күннің барлық ақпараттық көрінісі, телевизиялық жобалар, арнайы репортаждар, эксклюзив. Сондай-ақ өз жаңалығыңызбен бөлісу және өзге де мүмкіндіктер сіздің мобильді құрылғыңызда қол жетімді. Және Play Market-те немесе App Store-дан тегін жүктеп алуға болады. Хабар 24 қосымшасымен сіз өзекті жаңалықтарды оқи аласыз, ең маңызды тақырыптардан хабардар боласыз, интернетсіз де жұмыс істейтін жаңалықтарды ішкі бетке сақтай аласыз, достармен бөлісе аласыз, сіздің көзіңізді қорғау үшін оқудың түнгі режимін таңдай аласыз. Маңызды оқиғалар туралы хабарлама алып отырасыз. Сонымен қатар, әр адам өз ақпаратымен әлеуметтік желілерде бөлісіп қана қоймай, өзін репортер ретінде байқап көре алады. Хабар 24 жедел желісіне өз материалыңызды жіберсеңіз, бұл туралы бүкіл ел хабардар болады. Күніңізді Хабар 24 мобильді қосымшасымен бірге қарсы алып, барлық ақпараттан бірінші болып хабардар болыңыз.
Шығыс Қазақстанда 8-ші қысқы универсиада өтіп жатыр. Қарлы өлкеге елімізден 12 команда жиналды. Аталған спорттық доданы биыл жастар ойшыл бабамыз Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығына арнаған екен. Алдымен жарыс Өскемендегі президенттік көпсайыстан бастау алды. Қатысушылар өзара мергендіктен спорттық гимнастикадан шаңғы жарысынан бақ сынасты. Универсиада барысында Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінің қыздар командасы үздік танылды. Ал жігіттерден солтүстік қазақстандық команда тамаша сайыс көрсетті. Енді олар Риддер қаласында биатлоннан, шаңғыдан және спорттық бағдарлаудан сынға түседі. Ары қарай Алматыға аттанбақ. Осылайша универсиада наурыз айының ортасында қорытындыланады. В спорте я с самого раннего детства стала. Мен кішкентай кезімнен бастап шаңғы тебемін. Содан бері спорттан қол үзген емеспін. Әрбір сайыстан соң керемет әсер аламын. Осы жарыста өте тартысты өтті. Ал табиғат тіпті әдемі. Хороший день, погода, солнышко. Каратэнің бірнеше түрі бар десек, Шинкио Кушинка шеберлері Алматыда жүр. Балуан Шолақ сарайында басталған Қазақстан чемпионатына еліміздің 10 облысынан және Нұрсултан мен Шымкент қалаларынан 500-ден аса үміткер келіпті. Бұл рекордтық көрсеткіш дейді мамандар. Өйткені елімізде Шинкио Кушинка каратэге қызығушылардың саны жылдан жылға артып келеді. Қазір біздің спортшылар тек құрлықты ғана емес, әлем біріншіліктерінде де оза шауып жүр. Ұлттық біріншілікке екі дүркін әлем чемпионы Людмила Устюгова мен Диас Аманжолов сияқты жүрбелі спортшылардың қатысуы бәстенгейін жоғарлата түскен анық. 12 жастағы Арсен Теміржанның мамандар болашағына зор үміт күтеді. Тепкенін құлататын Теміржанның ендігі арманы жаз айында өтетін дүниежүзілік жарыста топ жару. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылып болсын.